Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Айка. Қалайсыңдар? Бүгінгі видеода мен сендерге арнап стойка кодтарын көрсететін боламын. Мен сендерге барлығы төрт код көрсетемін. Қазір мен сендерге бірінші кодты көрсетейін. Өздеріне ұнаған кодтарыңды телефонға или бір жерге жазып, сақтап, өздерің Брукхейвенда жазып алыңдар. Күшті, күшті төрт код көрсетемін. Қай жерге едік? 23, 83, 83, 8, 18. Бұл ең бірінші код. Қараңдар, осылай тұрады. Не обращайте внимание маған, потому что мен әлі скин жасамадым. Брукхейвенға компьютерден кіре салып, мен осындай үймен арнайы сендер үшін кодтар жасап отырмын. Осындай, короче, андай мисс, сондайлар жүреді ғой Брукхейвенде, осындай. Мен келесі екіншісі: 10, 12, 79. Қайда 79? 79, 64, 09, 71, 7, 58. Бұл екінші код. Бұның анимациясы осындай, басың ұстап тұрады, эмолар өйстіп жүреді ғой, кейбіреулері ғана. Үшінші код: стойка, 53, 54. Қай жерге келіп едім? 53, 54, 11, 49, 5, 6, 6, 42. Бұл үшінші стойка. Міне, басың анандай өйстіп, бүйтіп астыға істеп тұрады ғой. Бұл үшінші анимация. Эмолар тағы да осыны істейді. Енді төртіншісіне де келдік. Если екінші частьтың қаласаңыздар, сендер хотя бы екі или 10 лайкқа жеткізіңдерші арна. Хоть бы біреулерің неме, подписаться етіп кетіңдер. Сендерге көрсете берейін ба? Көрсете берейін, иә. Көп сөйлемей, ауыстырмай көріңдер. 53, 81. Так, 81, 50. Қайда 50? 56, 08. Бұл төртінші анимация. Міне, короче, мынандай тоже мисс тұрады ғой, бүйтіп аяқтарың. Мына тоже мисстікі. Короче, ну, төрт анимацияны, ойбай, стойканы көрсеттім. Келесі екінші частьты қалап жатсаңыздар, 10 или екі лайк басып кетіңіздер. Екінші частьта мен не істеу керек, не істейтінімді көресіңдер сол кезде. Хоть бы біреулерің арнаға тіркелсеңдер ғой. Короче, барлықтарың пытырлатып, видеоға лайк пен подписаться басып кетіңіздер. Еще мен қазақша сөйлеп отырмын. Вот, мен сендерге арнайы осының бәрін істедім. Болды, короче, видео аяқталды. Келесі частьтың қаласында не істеу керек екенін білесіңдер.